Әлия Назарбаева әрі бизнесімді тартып алды. Осылай деген астаналық кәсіпкер, экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың кіші қызының үстінен бас прокуратураға арыз жазған мәлімдеді. Бизнесмен Нұрлан Бимурзиннің айтуынша 20 жыл бұрын жеті мұнай базасы мен 96 жанармай құю бекетін Әлия Назарбаева рейдерлік жолмен тартып алыпты. Бұл туралы ол ұлттық баспасөз клубында мәлімдеді. Ескі Қазақстанның озбырларынан опық жегендер жайлы толығырақ тілші жалғастырады. Кәсіпкер Нұрлан Бимурзин 2003 жылы экс-президенттің қызы Әлия Назарбаевадан қысым көрдім дейді. Құны 170 миллион долларға бағаланған активін тартып алды деп айыптап отыр. Тіпті дәлелін көрсетіп, құқықтық алаңда соңына дейін баратын жеткізді. 20 жыл бойы отбасымның амандығы үшін бұл деректі шығаруға қорқып келдім. Өйткені олардан қысым болды дейді. Если честно, шынтуай айтында неге, не үшін екенін түсіне алмадық. 2003 жылы қарашада әкемді алып кетіп оған Каспорт Трипсоюздың бұрынғы ғимаратындағы офисіне апарған. Екеу ара әңгімесінен соң әкем отбасы амандығы үшін шартына келіскен. Ертеңіне әйелім екеуміз достықпен Киров көшесі қиылысындағы нотариусқа бардық. Әлия Назарбаеваның өзі болған жоқ, Рогова болды. Мен үлесті қатысуды қайта тапсыруға қол қойдым. Серіктестіктегі өз үлесім үшін 18120 теңге алдым. Әйелім келісімін білдірді. Әрине уайымдады. К сожалению, его убили. Бизнесменнің айтуынша талаптарды Әлия Назарбаеваның өзі жеке қойған, тіпті биліктегі ықпалын пайдалана отырып, қорқытқысы келген көрінеді. Қазіргі таңда аталған іске қатысты бас прокуратураға арыз түсті. Материалдар активтерді қайтару жөніндегі комитеттің қарауында. Заявление уже поступило. Біз айыптап отырған жоқпыз. Жәбірленуші ретінде арыз түсірдік. Соған сәйкес аталған іс және дәлелдер бойынша прокуратура мен сот құқықтық баға беретін болады. Комитет по возврату активов. Тағы бір айта кететін жайт, баспасөз мәслихаты өтпес бұрын дәл осы іс бойынша депутат Ермұрат Бапи бас прокурорға депутаттық сауал жолдаған. Ол Азия сауда өндірістік компаниясын дөке өз атына жаздырып алғанын мәлімдеген. Шынар Әділханқызы, Дәурен Сейітжанұлы, Нұғыман Әбілдаев, Түркістан 24.